Ләйсан, Ләйсан. Доктор кетіп қалды ғой. Кетіп уколын алайық. Кеттік, Ләйсан. Тығыламыз. Кет. Ләйсан. Ләйсан, Ләйсан. Қанды қарсы, қан. Дар тұр ғой. Мынандай қарсы. Сен кетіп қалса жерге тығайып ұзақтап бізді көріп қалады. Кеттік. Ләйсан, кеттік. Таппайды. Сен қазір сен Зои доктордың ше ана дәрісін апарып керек. Қарашы. Жоғары. Мына Ләйсан жоғары қойын. Тез-тез тығып. Кеттік. Кеттік, қойын. Иә, екі. Тамасады. Қандай үлкен. Мынау үлкен. Укол қайықтан алды Ләйсан. Ине кетеді қа. Үлкен. Уколды қайықтан алды Ләйсан. Иә. Мен білмеймін да ғой бұл уколды. Қайықтан алған. Уколды қайықтан алған. Үлкен. Уколды осындай болады. Е, Ләйсан. Қандай. Большой ма? Е. Үлкен қандай. Анандай ма? Е, сондай. Қойын. Үлкен. Ләйсан қазір докторға қайық. Қойық міне. Не қыртық қойын. Ләйсан дауыс шығып келе жатқан шығар. Так. Мына екеуі қайда? Айлин мен Ләйсан. Мына екеуі қайда? Мына жердегі менің дәрілерім мен уколым қайда? Тез айтыңдар, кім алып кетті? Мына кукласын тастаған Ләйсан. Мына Айлиннің алмасы. Өздері қайда? Екеуің қайдасыңдар? Тез дауыстарын шығарыңдар. Дауыстар естіліп тұрған сияқты. Айлин, Ләйсан, тез дауыстарын шығарыңдар. Қайда ана екеуі? Кроваттың астында ма? Жоқ. Ха, бұлар перденің артында ғой. На-на-на-на-на-на-на-на. Жоқ. Мына жерде де. Екінші перденің артында ма екен? Най-най-най-най-най-най. Най-най-най-най-най. Ха! Бұл жақта да жоқ. Қайда кеткен мына екеуі? Бұл жақта да жоқ. Мен ашуланып жатырмын уже, ашуланып жатырмын. Қазір мамалары кеп қалатын болды ғой. Дәрілерім қайда менің, уколдарым? Дәрілерім қайда менің? Дауыстар шығып жатыр мыналардың. Мына менің дәрім. Коробкамды тығып қойған ғой менің үстіне қарай. Уколым. Қайда менің уколым? Уколым қайда менің? Не істесем болады? Не істеймін, не істеймін? Доктор келіп қалды ғой. Так, қайда, қайда? Қайда кетті менің уколым? Менде ғана бар ғой ондай укол. Қайдан табам мен енді ол уколды? Чё-то мына жерде бірдеңені тық-тық деп атқан сияқты ғой. Мына жерде біреудің басы отыр ғой. Сен екеуің бұзық болып. Тез шығыңдар бұл. Тез шығыңдар. Тез, тез. Тез мына жаққа шық. Отыр мына жерге. Тез. Тез отыр. Сендер менен тығылып қалам деп ойладыңдар ма? А? Сендер менен тығылып қалам деп ойладыңдар ма? А? Менің дәрілерімнің бәрін шашып, шапкамды шашып, шешіп тастайын. Қайда менің уколым? Қайда менің уколым? Мен білмеймін. Менің уколым қайда дедім мен саған? А? Қайда укол? Қайда, қайда укол? Білмеймін. Айт бол. Тез айт. Сен айтпайсың ба? Айтпайсың ба, е? Айтпайсың ғой маған, е? Так, әкел бері. Вообще ұстама. Менің дәрілерім. Ұстама. Тез айт, қайда менің дәрім? Білмеймін. Бер дедім мен саған. Мен алған жоқпын дәріні. Сен алдың ғой, значит, е? Менің уколымды, е? Жоқ, бұл алған жоқ. Сен алдың ғой, е? Ол алмады. Е, әкел бер. Сен алдың ғой, әкел. Тез айттыңдар. Ешкім алмады. Кім алды сонда менің уколымды? Не істеймін, а? Не істеймін, а? Сен алған жоқсың ғой, е, менің уколымды? Жүр, сен менімен кетесің. Сен менімен кетесің. Әкел, онда тауып бер тез. Жоқ. Тез тауып бер. Мақұл. Бол, қайда менің уколым? Сен уколымды таппайсың ба? Мен сенің сіңіліңді алып кетем, түсіндің ба? Жүр тез, жүр тез. Табасың ба? Иә. Тауып бер тез. Мені ақымақ деп ойлап тұр ғой бұлар. Менің уколым. Сен мені ақымақ деп ойладың ба? А? Тез ұстама, тез отыр. Ақымақ деп ойладың ба сен мені, а? Сен мені, сен мені Один, один. Айлин алды ма? Жоқ, мен емес, Ләйсан алды. Сен, сен. Не істеп жатсың? Один алды. Мақұл, мақұл. Так, сендер мені ақымақ қылам деп ойладыңдар ғой, е? А, сол үшін екінші көтенге укол саламын мен сені. Тұр тез. Тез. Тез бол, Тоңқай, тез. Тез. Қазір мен оны салайын. Ай! Саған да ма енді? Саған да салайын ба? Мені ақымақ деп ойлапты ғой тура уколмен. Тез жинаңдар мынаны. Тез жина, қазір мамаларың келеді. Е, бері қараңдар маған. Мамаларың келген кезде айтпаңдар мені большой укол салды деп. Түсіндіңдер ма? Большой укол салды деп айтасың ба? Мамаңа айтасың ба дедім? Мамаңа айтпа. Не деп айтасың мамаңа? Айшин доктор, Айшин доктор бізді күшті қылып ойнатып, бізге дәрі берді. Сөйтіп айтсын ба? Вообще злой доктор келіп большой укол салды деп айтпа. Айтасың ба большой укол салды деп? Айтпа. Тура. Мамаларың большой укол салды деп айтса, мынаның екеуін әкеліп салам. Жоқ. Тез жинаңдар. Бол. Тез сал бәрін ішіне. Тез сал. Вообще, сендердің үйлеріңе барайын ба тура? Мына большой мен уколымды алып барайын ба үйлеріңе? Так, кім үйіне барсам болады енді? Ойбай, өзіме салып жібермейін тағы да. Сен не күліп тұрсың? Күлме, тез сал. Сал. Сендердің де үйлеріңе барам мен қазір. Сал бәрін. Түсіндіңдер ма? Үшінші часть күтесіңдер ма? Тез комментарийға жазып кетіңдер, үшінші часть күтеміз деп.